Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы полигондық нысандармен жұмыс істеу. Мақсаты полигондық нысандармен жұмыс істеуді қарастыру. Егер негізгі тордан өзгеше жазықтықтарда объектіні құру керек болса, немесе проекциялардың барлық терезесінде сол бір жазықтықта қолдану керек болса, онда грид координаттық тор объектісін қолданған ыңғайлы. Тор объектілері модель күрделілігін арттырғанда және ортогональ проекциядан өзгеше жазықтықтарда орналасқан объектілерді құрғанда өте тиімді. Торлар түрлермен, қырлармен және объектілермен тегістелетін құрылымдар жазықтығын анықтағанда баға жетпес рөл атқарады. Мысалы ретінде сфера бетінде параллелепипед примитивін автотор объектісі көмегімен құруды келтіруге болады. Объектілерді құрған кезде тор мен курсор байламын қолданған өте ыңғайлы. Жұмыс процесінде автотор мен көмекші торды қолдануға болады. Объект параметрлерін баптау дәлдігі үшін тор қадамы мен өлшем бірліктерін дұрыс таңдау керек. Өлшем бірліктері ретінде метрикалық метрик американдық стандарттар жүйесі UIS стандарт тұтынушылық кустом және шартты generic units болуы мүмкін. Басқа объектілер жазықтығына қатысты тегістелген объектілерді құру үшін автотор қолданылады. Көмекші тор әртүрлі жазықтықтағы объектілерді құру үшін қолданылады. Тор бойынша тегістеу объектілерді модельдегенде ыңғайлы жабдық болып табылады. Бұл жағдайда тінтуір курсоры тор сызықтарының қиылысу нүктелеріне бекейді. Объектілерді торға немесе басқа объектілерге қатысты тегістеу үшін бірінші инструменттер панеліндегі бекітілген снап стучлы панелін басу керек. Екінші, объектіні құрған кезде курсор көгілдір шаршымен белгіленетін тор түйіндеріне байланады. Мешедитинг категориясының модификаторлары торлық қабықшалы нысандарды өңдеуге қолданылады. Бұл категория модификаторларына налар жатады. Тесіктерді жабу кэпхолз. Бетті жою делетемеш. Бетті өңдеу эдитмеш. Нормальдарды өңдеу эдитномаз. Полигондарды өңдеу эдитполи. Күштеп шығару экструды, қырларды шығару фейс экструды, көптік рұқсат, яғни бірнеше таңдаудан рұқсат, мультерез, нормалдар модификаторы, нормал модифайер, оптимизация, яғни ұтымдылау, тиімділеу, оптимайз, текстеу, смуз, STL тест, STL чек, симметрия, симметрия, бөліктеу, тесселай, төбелерді бояу, вертекс пайнт, төбелердің тоғысуы, вертекс уэлд. Эдитмеш модификаторы геометрияны өңдеудің ең басты құралының бірі болып табылады. Онсыз күрделі формаларды объектілерді модельдеуді елестету қиын. Тікелей өңдегеннен басқа, оны модификаторларды қолдану мақсатында торларды немесе олардың ішкі объектілерін бөліп алу үшін қолдануға болады. Эдитмеш модификаторы көмегімен алма моделін құру мысалын қарастырайық. Бірінші,
үстінен қарағандағы, яғни топ проекция терезесінде радиусы 45 мм-ге тең сфера объектісін құруыңыз керек. Екінші, командалық панельдің Modify қыстырмасының модификаторлар тізімінен Editme жолын таңдауы керек. Үшінші, Selection бүктемесіндегі Vertex түймесіне басып, төбелерді өңдеу режиміне көшу керек. Төртінші, перспектива проекция терезесінде сфераның жоғарғы төбесін ерекшелеу керек. Бесінші, Soft Selection бүктемесін ашып, және біртіндеп ерекшелеу параметрін көрсету керек. Да, сонымен қатар қосымша сфераның жоғарғы нүктесінің маңында үш қатар түспен бөлінуі керек. Алтыншы, саймандар панелінде орналасқан Select and Move түймесіне басу керек. Және фронт проекция терезесінде ерекшеленген төбені шамалап қара алманы бекіту орында ойысты қалыптастырып төмен жылыту керек. Жетінші, фронт проекция терезесінде үшінші қатарда төменде орналасқан және объект ортасында орналасқан, яғни біреу оң жақ бетінде да басқалары қарама-қарсы бетте болады. Екі төбені ерекшелеу керек. Сосын STRL түймесін жібермей басып тұрып, Left проекция терезесінде де осындай екі төбені қосу керек. Осылайша төменнен үшінші қатарда орналасқан және бір-бірінен бірдей қашықтықтағы төрт төбе ерекшеленуі керек. Сегізінші, біртіндеп ерекшелеу баптамасын өзгертпей, алманың төменгі бөлігін қалыптастырып, ерекшеленген төбелерді шамалап төменге жылжыту керек. Бұл мысал Edit Mesh модификатор мүмкіндігінің азғантай ғана бөлігін көрсетеді. Торлық объектілер ішкі объектілерден тұрады. Торлық объектілерді өңдеу үшін деңгейлерде келесі ішкі объектілер қолданылады. Vertex төбе, қырдың немесе полигонның төбесі болып табылатын нүкте. Edge қабырға. Екі свайлас төбесі бар және қырдың немесе полигонның қабырғасы болып табылатын сызық. Face қыр. Жазық үшбұрышты қыр. Полигон екі қырдан тұратын жазық төртбұрыш. Элемент қырлар мен полигондардан тұратын объект. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.